Ерен еңбек ешқашан елеусіз қалмайды. Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Ақордада елдің іздеу дамуымен өсіп өркендеуіне ерекше үлес қосқан 30 тұлғаға мемлекеттік сыйлықтар мен наградалар табыс етті. Ақорда төрінде бас қосқан мәртебелі меймандарды президент әуелі алдағы тәуелсіздік мерекесімен құттықтай келе аталмыш сыйлықтар еліміздің дамуы мен гүлденуіне сүбелі үлес қосып жүрген азаматтарға берілетінін баса айтты және оны жеке адамның ғана емес тұтас еліміздің табысы деп санау керектігін жеткізді. Жақсының жақсылығын айт нұры тассын демекші елбасы қолынан сыйлық алғандар өздеріне бұдан асқан қуаныш жоқ екендігін жеткізді. Қазақта еңбегіне қарай құрметі деген қанатты сөз бар. Бұл бүгін айтулы мейрамның қарсаңында біздегі дәстүр бойынша біз еліміздегі еңбегімен халықтың көзіне түскен азаматтарға марапаттау мәселесін өткіземіз. Мемлекеттік сыйлықтың беруі тәуелсіздіктің арқасы. Бүгінгі бағындырған осы биіктеріңіз әр уақытта сіздер үшін баянды болсын.